Төлеген Айбергенов, «Ана». Арманыңды ақтармын ба, жүрегіңді тербесем, айға сіңлі, қарындассың, қасиетті жерге сен. Мен өзіңді теңдесі жоқ құдірет деп түсінем. Сендік қуат мың есе артық жердің тарту күшінен. Сұлу әлем, әлем сұлу сен жаратқан адаммен. Көк жолының қарсылығын қағып тастап барам мен. Сендік қуат болар бәлкім, басын иді көк маған. Әр кез сенен туғанымды есіме алсам, тоқтаман. Ал ұмытсам, ұмыт болып қаларымды білемін. Ұмыт қалмау үшін менің шарқ ұрады жүрегім. Шарт жүріп ақ қас қаққанша боламын мен шерменде. Жетім емес кей адамның жетімдігін көргенде. Көз алдымда жас дөңгелеп болғам да садан. Маған тіпті сөз келмейтін ұяттардан қызарам. Бұл дүниеге онсыздағы кеткен жоқ па көп есең, о аналар кейіп басықты жаратасың неге сен? Тас бауырлар дүниеге келсін де тез кетсін де, әлде өзгелер ондайлардан жиіркенсін дейсің бе? Қай кеудені жылытады лапылдаған отпенен, өз кеудесін жылытуға құдіреті жетпеген. Анаң саған керек болса, балаға да сен керек. Кезекпенен алмасатын ғұмыр ғой бұл дөңгелек. Ана керек, о адамдар, ана керек адамға. Анасыздар аң сияқты күн кешіп жүр ғаламда. Пікірімді ұнатпаған таптық та дер дананы. Даналықтың қажеті жоқ сыйлау үшін ананы.